Узган елна ОСАГО, яки автогражданлық жауаплығын мәжбүрі именетләштіру бойынша кіртілген өзгерішлерінің қойбірлері кішілерді бәхәс ұятты. Судқа қадар барып жеткен ішлердің соны күннен күн арта. Бұнерсе білен бейлі. ДТП-ға әлеккен ғади авто ертушілеріні кім еқлей ола? Эфирді тойаны нұқтасы тапшыруы. Есенімсіз. Хайлы кеш, мұхтарам қонақлар. Алда яңғыраған фикірге қарашығызны түймелі ұршыда жеткер аласыз. Қызылға басып келешіме өгізіне, ешілге басып келеші өгізіне, оқ бейтарафлық нейтралитет білгісі. Міне, ең бірінші біздің тамашашылар көбісі бәлке әлі біліп тә бітірмейдір. Біздің бітәлі закон ғамәлге шығу, бүтін күшіде біле деген сіз түгіл, әмел жауаплықтан ол біріншік те аны олмай шылай бі жауаплығын. Оңлатып кетсегіз дейді, нендей өзгерішлер, тіп нендей өзгерішлер болды ұраңыз? 2017 жылының башынан, бірінші кварталынан ОСАГО канунына бік жетті хәм минайтыридым революцион өзгерішілер кіртілді. Шуларының бірсі ол қазіргі именият түләуін натурал еттіріп түләу ақшалата түгіл, ә машинаны ремонтқа юнелту нәтижесінде именият ешмасы шулай тұрып қазір именият түләуін шулай тұрып түлей. Хәм, мұна бұл біздің өзгеріш ол көп күні бәхіске кетіре. Хәзіргі мұна закон бойынша, канун бойынша біздің срокларға келсек, жәрәхәт көрген кіші именият ешмасына мұражағат ете, 20 күн дәуірінде именият ешмасы бұл ғаризаны қарарға тиеш, 5 күн ішінде зиян көрген кіші өз машинасын осмотрға беруге тиіш, именият ешмасына хамында айтып кетерге керек, әгер ол именият ешмасына машинасын көрсетмесе, закон бойынша именият ешмасы түләуден баш тартырға мүмкін. Хәм шуны айтырға керек, әгер жәрәхәт көруші именият ешмасына көрсетмесе, башқа экспертларға өз машинасын көрсетсе, бұл закон яғынан тыйыла. Тыйыла? Әйе, мұнда именно шундай қағиде, именно бірінші ширатта керек көрсетірге, мұнда 5 күн ішінде именият ешмасынан алып шул күннен, 5 күн ішінде керек өз машинаңны именият ешмасының специалистына, білгішіне көрсетірге. Меніңше, Конституцион судының қорары, біздің күндерінде проблемалар болды. Кім ғайыплы кішілерінің оларға түтілерге тұра келе. Ремонтқа, мәселен, ремонтқа жетмей, ОСАГО бере, ОСАГО бету износ білен, износ білен. Бәлкі барасын ремонтқа, аңында әйтелері ек, бізге тоғы оқша керек. Астырхава әйті, износ білен, бізге түләдік, түлемей біз. И Конституционный суд айтты, шу уақытта... Айыплы кишиден шу лақшаны алған кен? Айырмасын. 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 Именият компаниялары сонныйлар износ білен. Чүнкі айтык, мәселен, машина ярты ел юрі екен, аның инде нендедер бір износы бар. Запчастыны біт алабыз біз изношынный запчасты түгіл, яңа запчасты. Шуна көре яңа запчасты бәйесі білен, именият компаниясы сонап шығарғаны разницыны, ғайыплы водительден, машина юртшісінен алуыны көзде тұтабыз. Демек, әгер де Ренес келіп, нешік келіп шыға, 10 мүн сум ақша керек бұлайкен аңа шуша ремонтқа тұтылыр үшін, хайым шуша тұзғанлықтан шығып аңа 5 мүнгіне түлейлер екен, қолған 5 мүнгін ол шуша ғайыплы күшден өзінен ола ала. Демек, ОСАГО аша келген түгіл, именетілерші компаниясынан түгіл, ә конкрет өзінен суд қарарымызінде. Қазір, мәселен, өшеріп деп айтабыз енді рушалата, өшеріп, мәселен, 100 мүң өшеріп болса, ол 100 мүң шол ақша, бұл ремонтқа тұтыла тұрған ақша. Страховой компания түләді де 60 мүң. Қамына шол 40 мүңні кімнің мәнфәғаты бұзылған, кімге
шул жарахат келген енді кімнің машинасына ол бұл ДТП-да ғайыплы кішіге, ғайыплы кішінен тәләп етерге мүмкін шул 40 мыңны. Хәм мында әтерге керек, именият компаниясы ол износ білен хәм единый методика деген түшінші бар. Ол 2014 елдан енді біздің ғамәлді. Хәм мұна шул единый методика бойынша саналған ақша еш хәр, ну вот, көп шырақта жетіп бітмей. Хәм Конституционный суд мұна шул шырақны көзде тұтып, шундай постановление шығара. Хәм мұна бұл қарар ярдәмінде көп кіне әйтек гражданнар, көп кіне, бәлкі, может быть, нендейдір специалистлар мұражағаты бойынша бұл хықуқны Рушайцек злоупотребляет бу хокуклары. Мне слышал. Хам зиян китрелер. Она дарис онлама дуар минимче. Дарис онлама дуар. Она бит кинсон суд это сина жить месегине ремонтка барасын кем кем гайб китерде. Суд корал гумен бизнес законнар кшиге яхшы булсын ди барсда шагарла. Эме кой бир кшилер мун узмен сагатлер. Эйберлер хазир шилеш атырган эйберлер. Закон абасагада ул хакта бир нинди сүздө йок. Айтик мәсәлән кши автоиртуши именият компаниясы белән килешме түзү икән, бу әйберләр бу килешмәдә теркәлергә тиеш. Ләкин мин белүемчә, килешмәдә бу әйберләр юк. Шуңа күрә Конституцион суд бәлки карар кабул иткәндер. Нәрсә нигезендә? Нәрсә нигезендә? Машина йөртүче белән именият компаниясы арасында мондый килешмә юк икән, алар кул куймаганнар икән. Димәк, бу әйберне һавадан гына төшереп, менә әйтик, мәсәлән, шушы егеткә бит инде йөкләргә мөмкин түгел. Менә тәүел, сез үзегезнең конкрет мисалыгызны әйтеп китегез әле. Сез нинди проблема белән очраштыгыз? Менә мисал булды. 2017 елның җәендә менә юл транспорт һәлакәтенә эләктем. Бұл енді қабыл етілген әнсің закон, шылай ма? Қабыл етілген әнсің. Мен енді өзімнің ғайыбымды таныдым, шынки үйкенші өшесіне қатын қызыйды. Янында ері бар, янында ері бұғашпен таныдым. Ләкен біз өзімнің ғайыбымды танып кетіп барғаннан соң, мен аларын еші көрдім сәуді нұқтасында. Аларының қорады машиналары ремонтланған, түзетілген бүтін бұған детальдары алышынған. Ләкен мен бірінші атынадан саңа өзіме шақыру алдым. Ол шақыруда мені сұтқа шақыртығаннар емені. Мұнсы енді сұтқа шақыртылған? Жұл сұтқа барғаштын, білдім конституцияның яңалықларыны. Не үшін менен олай ақша тәләп етелер, мәселен, ремонтқа кеткен. И алар шул АСАГО бойынша мұражағат етіп, өзілерінің машиналарын рәттілер, түзеттілер, детальдарын алыстырдылар. Шуннан соң ғана алар мен аязғанлар. Не бұшынан да бүйік қыздық, Марс. Мен сіз бейсіз экспертлық агентлығынан. Мен сізге мұнды келушілер көп мі? Шушы закон қабыл еттілгеннен берді? Мен шул законы қабыл еткеннен сіз бізге аңды келушілер көбейд әлбетті. Көп енді... Біз оларға мәрежағат итерге тұрышабыз. Бізге енді әлбетті оларға бұлшыр үшін енді документларға әйтіп қоям, нәрсе керек бола шыл ұға дейінді. Ол машина уақытта енді рәтләнген болса, бізге мәрежағат еткен вақытты. Біз сұрайбыз акт осмотры бар деген документ, ол анда шыл жәрәхәтлер тұрышабыз. Язылған, қайым ол жәрхәтлеріні нешік түзәттірге, деп язылған енді. Орысша аңлатсам, повреждение и способ их устранения. Мені әгер ол документ бар екен, біз шол документіні расчетный программный комплексқа кіртіп, ол бізге сонап шығара, көпме керек материалға, көпме керек запчасқа, хәм үші көпмеге шыға екен. То есть біз аның ремонтын көлемі... Қойша, сіз мұна шүші атынқыны шүші бәйені бересіз. Мінесінен ұлай тіптірі, мен аларыны көрген машинасы ремонтланған, оның сіз сұтқа шақырдылар. Бұл не дәрежеде мүмкін қайл? Ол білесіз бе, мұна... Сіз мұна қорап әйті аласыз мұ, мәселен, енді ремонт ясалған машинаға, мұна мұның қадар кеткен, әкерек бұға мұның қадар кеткен? Йоқ, аны әйті бұлмай. Шынки... Мұнда істерге керек, мұна Конституционный суд әйтуі бойынша, бұл ақша, мұна без учеты износы, Рушадеп әйтәбіз, ол автомат рәвішінде аны
алып болмай. Мында, мәселен, тавил нәрсешлерге тиешеді. Ол избатларға тиеш сутта, мне зиян көрген кішіге, бұ шуны хәтлі ақша керек түгіл, хәм бұ запчастларыны ол бұлайда алмаштырыр еді, ДТП болмаса да, деп, әйтерге тиеш, хәм аны избатларға тиеш. Әнші олан избатлайла? Экспертный заключение ердемінде. Лекин, мне бұ Конституционный суд қарарының асылышында, лекин хәлде, мне тұрмышта аны избатларға бик қиын. Хәм шуңа көре, мне тавил кібі кішілер, алар бик ауыр шундай положенияда хәзер, именно мне юридик яқтан. Мне анды кішілерге кім ердем етерге тиеш? Мен тұрмыда сөйлесуіміздің біз рекламадан соң давам етербіз. Татарстан яңа ғасыр каналында таяну нұқтасы тапшыру. Біз дәвам итәбіз. Мен реклама китер алдынан біздің сөйлеше башладық. Бар мен шушындай өзі ғайыплы кіші шулық уақытта ярдәмге мұқтаж кіші болып шыға бүгінгі күнде. Шушы яңа АСАГ-дан келіп шыққан. Башта айтып кетіңіз әлі. Не бұл АСАГ-ы айтегенде шушы жіберген ақша жетерлік ме, жоқ ма? Мұны қоян білерге бола. Әйтек олаңа ясатқан, меңа жетмәді де. Ау, бәлкі жеткенде бұлырды. Бар ма, кім мұны білдерге тиеш? Кімнің құқықы бұзылған, деп әйтегінде татарша, шол сайлы өзінің құқықын яқылау ұсуларын, хәм ол мүрәжәға тетірге мүмкін, мұны эксперт ұйышмаларына, хәм шының нәтижесінде ол өзіне нәтижеге келе, сұтқа керек мү Сіз әйтті башладығыз, сізге сұттан келелер, ғаз там экспертиза ясатырға, е? Онда машина керек бұл әбеті, кім зиян, кім потерпеші яғына? Әгер енді сұттан келген болса, енді гражданское дело білен деп әйтек. Сіз машинаны қоларға тиеш бетінде? Әйе. Машинасыз қоларға болмай бетінде? Ю, мәне бар федеральный закон 73-й, 76-й. Ансамбля, мен екінші жетірлі. Мен кіш, вот тавильный ситуацияны. Машасын ясадылар тікті кішілер. Ха, онан істеме ақша сұрылар. Ну, машасын әйтірге болам, неше сумға ясадылар. 70 мүнге ме? Стырхавай түләген, мәселен, 70 мүнге, е? Алар әтәлір 100 мүн бір деп. Запчастлер бәйесі әйтік. Стоимость нормы часы, то есть ішінің бәйесі. Алар белгіленген, хәр квартал сайын алар алмашына. Мұны біз мұндайлы ғайыплы кішіні біз қазір қарайбыз, ема? Сен зиян көріші, шылай бәді, Даниил? Мұны сенің ситуацияң нешік болды? Асаг берген ақша жетті мі? Зиян көріші дейп, ол енді шақтай көптен болған қәл башқа машына білен. Екі тапқыр зиян көріші болырға тұры келді. Хәм менің АСАГ-ы, кішінің АСАГ-ысы да бар бетенде, емі? Ремонтлы башлайсың, ремонтлап жеткерігі сенға бір 10-15 мүн сұм жетмей қала. Хәм сен өйлесің, не үшін әлімен аны өзім түлерге тиеш деп. Екі ел, екі үшірақта да тұғы кіші түледі. Әйе, аңлай тұрған кішілер болып шықты. Ал сұт ашама, ебі маса бармай сөйлесіп кіне, әйе? Хатта чекларында қарамадылар. Мен шул хатлы түшті деп әйттім де, түледілер. Бұ енді бек сирек болатырған хәлдір. Бұ бек сирек болатырған кішілер мұндылар өзгерме үшінді. Мен тігі вымағатіл шекілі келіп кіші Шоға мен бір яқтан шат, әйімі? Мәселен, сен... Әйкінші яқтан сен ертеге шұлғырында болаласын, шылай бет. Йоқ, мен мұнда біресің мұнен де бір момент бар. Мұна юристларға сұрау берем мен, әйімі? Мұна әйтек, екі үшірақ. Бірсінде, ескі машина білен, мен яңа машина білен барам, әйімі? Анда бір-екі елі ерген рәк күнайында. Бір кірілығына менің мәселен еншіледі, хәм меңа саңылар аны екі елік износы білен. Хәм меңа енді аны алыштырып қойудан менің машина яңармай, бір кірілі алыштырғаннан. Шылық вақытта мен барам ескі машина білен, әйім, ескі машина білен барам, хем мен лавлю крышу деп әйтәлер енді, ем Алла сақласын. Бүтін, не біті, кузов бік ескі машина, хәм аны яңадан саныйлар завод бәйелерінен бүтін кузов элементлары білен. Хәм ол ұшырақты тігікшіден мен аны ұлт кузовны түләттірірге тиеш болан болып шығамайын Бұл біздің ерістан. Мен Данилының сұрағына жауап етесім келе. Мене бірінші шырақта, мәселен, яңа машина дей, мене әйтіп кеткенше крылу алмаштырыла. Мында мене Марста әйтірге мүмкін. УТС деген түшінші бар, мене юридик. Утери товарны стоимости. Утери товарны стоимости. Сіз мене бұл...
крылоның бәйесінен тыш тағын утере товарной стоимостіні саны аласыз. Экспертларға мұражағат етіп, хәм мұна бұл УТС-ні именетләштіру ешмалары алар түлерге тиш бұла. Икінші шырақта, мұна мәселен, әгер машинаның износы көп екен, мұнда әйтерге керек шуны именетләштіру ешмалары алар с учетом износа түлерге тиш именет тышыншасын. Хәм, әгер мен шул шақларда машинаның тузғанлығы зур икен, 50%-ка қадар жетерге мүмкін, шул шақта алар келешу нәтижесінде ақшалата түлерге мүмкін. Бұл бек қызы келіп шыға. Бір яқтан қорағанда, шынында с учетом износа дейсізінде, сізан тузғын есепке алып, әгер даңа түлелер икен, ол бетенде бар бір яңаны алып көйірға тиеш. Шулай бет, ол бет ескей бірін алып қоя алмайанда. Әсіз мұны, кім экспертлар мұ бәйе бере, кім мұна бәйе бере? Маңа ескісі де яры, а маңа мұна яңарағы керек деп? Йок, ескі запчасть алу қазір мүмкін. Анды проблемы ек, әр авторазборда бар. Дилерлардан мүмкін ме? Дилерлар біләшілерге тұрқылы? Шақсы каналлар бойынша. Йок, сен бейді, мәселен, сен өзіңнің хықуқың бар автомобиліні дилерді ремонтларға. Бұ хықуқ сенің, шылай бейді? Хәм сен айтасың, мен бары тек дилерларға берем, дилерға келесіңді айтасың, біргіз мені 5 ел ерілген крыло. Алай бұл мәфетінді? Алай ғана түгіл, страховойының договор әйтік, келішу, автомобилеріні түзәту үшін дилер біләнгіне болырға тейш болмасқа да мүмкін. Хәм негізде ол дилерлар түгіл. Сондан шығып әйтік. Шуан көре дилер деп мұнда дұрыс түгілдір ол. Чынки ол мультибрендовый да автосервис болырға мүмкін. Хәм анда алардың бәйләрі, дилерді бар бізді біләріз, анда бәйләр Ну, жәмәғәт, біздің мұнда проблема білесі мен әрседе. Міне, менім есеплеуім бойынша, бұл проблемалар күннен күн орташақ. Мұнда, мен қоса, бұл проблемадан орыныр үшін законға, АСАГО законына яңадан үстемелер қам поправкалар, түзетмелер кіртілерге тиш. Міне, менім фикірлеуім бойынша, износ деген әйбір вапши АСАГО-дан юқ боларға тиш. Чүнкі біз объектив рәуште изношенный деталь кебеттен ала алмайбыз. Ол нендедер разбор боларға мүмкін. Шулай бет? Нәк, шулай. Детальдар яңа екен, значит, біздің износ деген әйбір вапши ғыммен чып қаларға тиш. Әгер де ремонт екен, ол безусловны ремонт боларға тиш. Анда бір кім санарға тиш түгі аны. Таушалған мы, алты мы, жиде еллік машина мы, үр яңа машина мы, кіші өз тілегі білен аварияға юлық мы? Ол мені шындай ситуация келіп шағын. Сен елік мейсіңді, мен елік мейм. Әбіреулер үшін, мәселен, бар бет шындай кішілер, алар мақсус та ерген. Ансы подставылар, ансы бар әлбетті. Алар бетінде сәуі бұл келіп шықты да, мені шындай политикаға деп әйтік. Асағы законы, ішітім сізді. Ну, іскі машина бұғаш, яңа бұмы ДТП дансын. Мен сізді ішіттім, ескі машина ДТП-да сіз болсағыз, сізге түлерге тиеш, яңа машина оларға ішіп. Түлеу түгіл, ремонтларға тиеш. Сіз түлеу тұрында, ақшалата түлеу тұрында түгіл. Ескі машина, 5 ел машина ерген ол бетінде. Ама ескіні қойып болмай беті? Ескіні қойып болмай. Положениеға негізіліне мінеттеш. Ол біздің закон АСАГО бойынша, ну, орысша айтамын, трактовкасы, автомобиль привести в доаварийное состояние. Ол доаварийно бетінде изношенный болған. Шуа негізіліне бәйтейді біздің таш. Ну, мұнда бек қызық келіп шыға, білесім, мұна әйтек, мұна 2017 жылына Россияда 126 мүнен ортақ ДТП тіркелген. 126 мүнен ортақ күніне көпі біздің ДТП, анда кем дегенде бір ғайыплік кіші бар, емі? Хазір хәр бірісіне де тұлысынша төлемілер екен, әкі бүсінше машиналар, мұна біздің ерушілер, олар енді тұзғанырақ машиналар, үрияң машиналар ғына бізді ермейш олай бет. Хәм хәр бірісі шушының ертісі ғына болса да, егер де хазір сұтқа бара екен, бұ нәрсе келіп керегі қола. Хәм бүгінгі күнде ол сөйлешулер бара. Міне бүгінгі дәрежеде, бүгінгі халетте АСАГО законы ұлғым мен автоүртішілер құқықын яқыламай. Ол именет компаниялар үшін. Мұнда енді білмей, мұнда бәлкі ғыммен радикал өзгәрішілер керектір. Шүнкі біздің АСАГО 2002 елда барлыққа келгенде, нәк мұна бұ низақлар, кішілер арасында низақлар болмас үшін бір дәулет регулятор барлыққа келді. Шылай бет, біздің тарифларыны Центробанк халіте расылай. Бүгінгі күнде нәрсе келіп шыға. 11 ел уақыт ұзды. Дәулет бұ мәселелеріні регулируетеден әкірінеп
түшіп кете бара, аха, міне суд. Енді қазір 20 октябрьдан ГИБДД қызметкерлері ДТП бойынша справкалар бермей. Демек, ОСАГО законына өзгерішлер, үстемелер кіртмейші. Біздің нендейдер ГИБДД-нің, МВД-нің өзлерінің нендейдер келішмелері, өзлерінің нендейдер яңаша үшлеу сұллары барлыққа келді. Ең қырайда біздің қала ғады автомобиль юртуші. Аларында нәрседер қабыл етелер, нендейдер қарарлар қабыл етелер. ОСАГО законына өзгерішлер кірмей. Юридик яқтан нәрсені айтып кетесім келген еді. Міне біз айтабыз, бұл Конституционный судтың қарары, әйі әлбетте ОСАГО қануына өзгерішлер кіртмеділер, хәм мен ойлайым, бәлкі міне бұл Конституционный суд қарарының ұлшымды руша айтсек, тестовый режим боларға мүмкін. Чүнкі закон шығарушылар, алар бұл закон нешік үшлеешек, аны алдан білу бек ауыр, хәм практиканы қолану, судебный практика деп айтабыз, ол гәл алмашынырға мүмкін. Хәм міне бұл Конституционный суд қарары шундай резонанс келіп шығарыға мүмкін. Хәм міне бит айтайлар, общество развивается по спирали деп. Хәм міне бұл мұны көзде атытып, мен ойлайым, біз оңайлы нәтижеге келерге мүмкін біз. Міне тағын да шуннан сын практиканы екі біраз өзгертсек, башқа қарар болса, міне бұл проблеманы көзде атытып. Абсурдқа қадар жеткіргенше, нәрседер қазір халитерге керек шылай бет. Әдегіз бір видеозма қарабыз, ғанар дауам етірбіз. Суд хүкімдерінен. Судами Республики Татарстан рассматривается значительное количество гражданских дел по спорам о возмещении ущерба, причиненного вследствие ДТП. В тех случаях, когда сумма страхового возмещения, выплаченного по договору ОСАГО, недостаточна для полного возмещения убытков, и сумма ущерба превышает страховую сумму по договору ОСАГО, либо когда гражданская ответственность виновника ДТП по договору ОСАГО не была застрахована. При разрешении подобных споров суды прежде всего исходят из норм Гражданского кодекса Российской Федерации, учитывают разъяснения Пленума Верховного Суда Российской Федерации, изложенные в постановлениях, в частности в постановлении от 23 июня 2015 года номер 25, и принимают во внимание правовую позицию Конституционного Суда Российской Федерации, высказанную в постановлении от 10 марта 2017 года номер 6П. Бүгінгі күн тұрда сөз бар әліге, әлі біт шушынды вазғайетте қой біреулер қатты ОСАГО-ның керегі қоламысың деп қатты шынды мошенниклар қазір тұралған 1200-ге қатты ОСАГО-я сатырға бұла деп. Оны ұл ғай қызметкерлеріне ярый, керек бұла екен, яңа бар үтілерге керек бұла деп ойлаушылар бар. Мен оларға нәрсе деп айтырсыз? Мұнда шулай ұқ, бұл сұрауға енді суд практикасында жауап қайтарылған. Хәм міне постановление пленума, яке судебный обзор бар, мұнда шул ОСАГО полисын алушы, ол білмәске мүмкін, бұл полис дұрыс түгіл екенін. Хәм мұнда шундай қағиде, әгер именият компаниясы полицияға мұражағат еткен екен ғариза білен, мен юғалттым бұл полисны деп. Хәм шуннан сыңғына сатып алына бұл полис, мен шул шақта рушай тек пострадавшыға енді зиян күрушіге сот яқтан сақлану берілмей, его правы не защищается. Демек, әлі өзілері бет олар тұлсынша бітіне бірді түлерге мүмкіне? Хәм әйтірге керек, мен номер полисы бұнша біздің информационный ресурслар бар, сайт ИРСА, мәселен, анда қарарға мүмкін. Бұл полис біздің... Бар ма, йоқ ма, шылай бет? Утрачын ма, екі йоқ ма? Міне, Нұр, неше көлесім, мен үл халекет нәтижесінде ОСАГО білен келіп шыққан проблемаларыны хал етуде нәрсе тойын ұмытпасы болуға тиіс бұл мүмкінді кішілерге? Менің ойлауымша, именият компанияларының шиста һәм кішілерге қарата, автоюртушілерге қарата яхшы мүнәсәбәтте болуы. Чүнки біз... Именият компаниясы ғына ма, әлі судта ма? Ну, суд білесіз ме? Міне, әйтіп көрсеттілер сізге. Конституцион суд нендер қарар қабыл еті, әлекен ол бұл низақның негізін, асылын, хәм түбін ашықламай. Не үшін конституцион суд әйтмеген? Тұқтағыз әл егітлер, біз қабыл етуін қабыл етір біз. Әсізнің
ОСАГО законына өзгәрешләр кертелгән мә? Сез бу закон, законны һәм бу килешмәләр, төзәтмәләрне кабул иткәндә кешеләр турында уйладыгызмы? Менә безнең ситуация һәр ничек килеп чыга. Конституцион суд үз эшен эшләде. Ул карарны кабул итте. Ләкин кешеләр турында уйлаган кеше юк. Менә монда чыннан да, хөрмәтле кунаклар, әлбәттә бер тапшыру кысаларында гына без бөтен проблемаларны хәл итеп бетерә алмыйбыз. Тиешле кешеләр үзләренә монда фикерне ишеткәннәр һәм һичшиксез әлеге закон да камилләштерелер әле дигән тилектә без саубуллашабыз. Исәнемен булагыз.